Дәл қазір мемлекетке қайтарылған активтер сомасы 176 миллиард 900 миллион теңгені құрайды. Яғни активтерді қайтару жөніндегі комитет арнайы шотқа тізімге енген тұлғалармен келісім аясында шамамен 147 миллиард теңге салған. Вилла, әкімшілік ғимарат, тұрғын үй, жер учаскесі мен сәнді автокөліктерді сатудан түскен қаржы 6 миллиард теңгеден асқан. Сонда үлкен шараларға жіберілетін болады. Оның қазір тізімін біз шығарып отырмыз. Мысалы, өңірлерде су проблемасы өте көп. Соған жібереміз ба? Немесе жаңа электроэнергиямыздың қуаты аз региондарға ұжаққа жібереміз ба? Оның проектін жасап, ары қарай үкіметте ақылдасқаннан кейін ол ақшаны біз қайда жібергенін, не үшін жібергеніміз бәрін біз мына қаржы министрлігінде ашық көрсетеміз сіздерге.